бисмилляхи рохманир раhим алхамдулилlah vaсалату уасаляму әля расuliлла құрметті көрермендер ардақты жамағат алла тағала осы қасиетті айдағы құлшылықтарымызды оразаларымызды қабыл етсін алла тағала құрани кәрімде былай дейді бізге әмір етіп бізден талап етіп Күрони, күркум, күроли, фурун, дей. сендер мені естеріңе алыңдар мені ұмытпаңдар сонда мен сендерді есіме аламын дейді яғни алла тағаланың есіне алуы қалай болады алла тағаланың бізді ұмытпауы бізді есіне алуы алла тағаланың бізге деген қамқорлығымен болады ары қарата жалғастырып айтады сендер маған шүкір етіңдер кетпеңдер дейді шүкір ету деген не ол шүкір ету деген жақсылықтың қадірін білу шүкір ету бастағы бақты бағалау шүкір ету қазақшалап айтқанда қолдағы бар алтынның қадірін білу міне соны айтып келіп алла тағала сендер күпірлік етпеңдер дейді яғни бастарыңдағы бақты теппеңдер жақсылықтың қадірін білмей жүрмеңдер қолдарыңа берген алла тағаланың нығметін алтынын бағалаңдар оның қадірін білмей жоғалтып алып жүрмеңдер деп алла тағала ескертіп отыр тағы бір аятта алла тағала ин Егер сендер шүкірлік етсеңдер мен сендерге арттырып беремін дей яғни сендерге көптеген мен нығметтерді бердім көптеген жақсылықты бердім сендерге денсаулықты бердім сендерге сансыз есепсіз көркем рызықты бердім сендерге елді бердім сендерге отанды жерді бердім сендерге туысты бердім сендерге отбасыны бердім бала өмірдің қызығылып бердім міне осының барлығының сендер қадірін білсеңдер алла тағалаға соның шүкірін өтесеңдер соны осы менің берген нығметтерімді жақсылықтарымды алақандарыңа салып аялайтын болсаңдар онда сендерге оны арттырамын дейді яғни біз денсаулықтың қадірін біліп оның қорғалуын оны сақтайтын болсақ оны зиян тиетін әртүрлі жаңағы ішімдіктен немесе Ә, темекіден болмаса басқа да денсаулыққа зиян келетін іс әрекеттерден сақтайтын болсақ алла тағала денсаулығымызды арттырып береді бізге сақтай. Отпасының қадірін білсек балашағаның шағаның қадірін білсек атап айтқанда мынандай кезеңде қазір елде төтенше жағдай жарияланып сонымен қатар карантиндік кезеңнен біз өтіп жатырмыз міне осындай кезеңде отбасына жете алмай жүрген бала шағасына жете алмай жүрген біздің дәрігерлеріміз бар сонымен қатар құқық қорғау органдарының қызметкерлері бар міне солар осылай отбасына жете алмай жүр ал біз отбасымыздың жанындамыз әрдайым олармен бірге үйде болып отырмыз міне солардың қадірін білетін болсақ алла тағала біздің отбасылық қарым қатынасымызды біздің отбасыдағы тату тәтті өмірімізді одан сайын нығайтады арттырады сол секілді мына отанның қадірін білсек жердің қадірін білсек туыстың қадірін білсек онда біз мықты ел боламыз сол кезде бізді іштен де сырттан да ешкім ала алмайтын болады міне алла тағаланың сендер менің нығметтеріме шүкір етсеңдер арттырып беремін дегеннің мағынасы осы болса керек сосын алла тағала ары қартай жалғастырып айтады егер сендер күпірлік етсеңдер яғни менің берген жақсылық нығметтерімнің қадірін білмесеңдер егер де бастарыңа алла тағала берген бақты тебетін болсаңдар бағаламайтын болсаңдар онда менің азабым күшті дейді сондықтан алла тағала біздің басымызға көптеген жақсылықты берген осындай кең байтақ елді жерді берген дархан халық дархан пейілді халықты берген міне осындай алла тағаланың берген нығметтерінің қадірін білейік алла тағала тағы бір аяттарда айтады егер сендер маған құлшылық қылғыларың келсе онда менің берген сендерге нығметтерімнің қадірін біліп оның шүкірлігін өтеңдер дейді сондықтан біз әрбір алла тағаланың басымызға берген жақсылығын нығметін игілігін бағалайтын болсақ оның шүкірін өтейтін болсақ шүкір тәубе дейтін болсақ онда алла тағалаға құлшылық қылған боламыз енді тағы бір біздің ұлы тұлғаларымыздың бірі айтады көңіліңнің тетігі шүкірлік қылсаң бітелер ал шүкірлік қылмасаң жан азабын күте бер дейді сондықтан біз егер шүкірлік ететін болсақ қолдағы бар алтынның қадірін білетін болсақ онда біздің көңіліміз тоқ болар ал егер қолымыздағы бар алтынның қадірін білмесек алла тағаланың берген нығметтерінің шүкірін өтемесек бағаламасақ онда алла тағала бізді азаптайды алла тағала бізді өзінің қаһарына қажет болатын болса душар ету мүмкін сондықтан алла тағала бізді өзіне шүкір етуші тәубе етуші сүйген құлдарының қатарынан қылсын ел аман жұрт тыныш болсын әмин